Есімде, дәл осыдан 10 жыл бұрын бос тастап жүрген кезім ой шылбырын. Ақындық аспаннан қалдым көріп жарқ еткен ақ жамбыдай Жамбыл жырын. Кім білген, жүр екенмін жырға шөлдеп, құпия бір қуаныш бойды билеп. Асығып алыс жолдан Алатауға келдім мен жұмбақ қартты көрейін деп. Ақындық жолға түсіп жаздым өлең, сол кезде іркуші еді өлең менен. Жамылып ала көбең шықтым жолға, барардай бата алғалы әулиеден. Жолшыбай өлеңімді келем жаттап, жеп жеңіл сөздерімді жүз салмақтап. Ақындық сарайының босағасын көрмесең, қиын екен бұрын аттап. Білмеймін, май төбесі қай төбесі, мен үшін шың еді ақын мәртебесі. Ауылына Алатаудай ақсақалдың келдім мен, бір кішкентай жыр иесі. Толқуын тоқтаттым да жүрегімнің, есікті еркін ашып үйге кірдім. Жарқ еткен нажағайдай жанарыммен бір шарпып өттім бәрін үйдегінің. Сыпайы ақ сақалы желпілдеген, ақ жарқын жас баладай елпілдеген, 90-ның тоң қатырған кәрі қысы қызса да қыза сөйлеп еркіндеген. Жүзінде айбыны бар жолбарыстың, саусағы шеңгеліңдей қыран құстың, қияда қыңыр шөккен кәрі құздай бір шалды баласындай келіп құштым. Сипады ол маңдайымнан танығандай, 90-да толқып жатқан жаны қандай. Қағып ап бір ақынның домбырасын, өрбіттім өлеңімді еш тайсалмай. Кездесу қайда бізге ол заманда, зар қағып жүрер ем ғой, қой соның да. Көрер ме ем мүмкін сонда қабіріңді, қарайып тұрған жалғыз құба жонда, дедім мен. Жалт қарады ол бір нажағай, жарқ етті жанарынан атылғандай. Бір жалғыз ап ауыр жас түсті аунап, жанағы нажағайдан мерт болғандай. Алды да домбыраны кетті жырлап, тыңдадық ой ойнақтап, бой шымырлап. Көп жұтқан дүние сырын кәрі кеуде тебіренді бір гүрілдеп, бір сырылдап. Аймағы Алатаудың сілкінгендей, күңіреніп келе жатқан отты селдей қайнады бұрқ сарқ етіп бір тасқын жыр, сапырып сөзді сөзге соғып сеңдей. Сақылдап екі жағы тулап тілі, бусанып орқанып шықты үні. Ішегі тынған дауыл кетті бұрқап, желкілдеп қырау басқан беттің түгі. Қабағы қопарылып құжар тастай, саусағы кәрі жорға жортты адаспай. Жаның бір желпіп желпіп тастады да, құлшынып шыға келді қыршын жастай.